Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, студияда журналист Асел Салимова. Шаһарымыздың 150 жылдығына орай бүгін қаламызда тарихы терең өндірісті өнерлі Ақтөбе атты жылжымалы тақырыпты кітап көрмесі ашылды. Осы көрме туралы біздің тұрғындарымызды хабардар ету үшін бағдарламамызға қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекші маманы Базаргүл Сисенова қонаққа келді. Қош келдіңіз. Базаргүл Ұбайдолақызы, жалпы айта қойсаңыз, бүгінгі ашылған кітап көрмесі туралы тұрғындар нені көре алады? Ақтөбеліктер қашанға дейін жалғасады? Жалпы мақсат қандай? Жалпы бүгінгі көрменің ашылуына тұрғындарымыздың біраз бөлігі куәгер болды. Көрме бүгін 10 қаңтар күні ашылса, осыдан бір ай бойына 10 ақпанға дейін созылады. Көрменің негізгі мақсаты тұрғындарды Ақтөбе қаласының ең алғашқы қалыптасу тарихынан бастап күні бүгінге шейінгі өрісті, жаңа өзіңіз тақырыбын айтып кеткендей, өндірісті тарихы терең Ақтөбенің тарихымен таныстыру. Негізгі мақсаты осы. Көрмеге бізде негізінен қойылған қаланың ескі Ақтөбені сипаттайтын фотосуреттер, сосын жергілікті ақын жазушыларымыздың еңбектері, жалпы Ақтөбеге қатысты қандай кітаптар бар, еңбектер бар, осының барлығы біздің көрмеден тамашалай аласыздар. Жәдігерлер, осы естуімізше барлық қалалық кітапханалардың жиынтығынан жиналған, иә? Жалпы қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімі мен қалалық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі, яғни қаланың барлық кітапханаларының тарапынан осы көрмеге нелер қойылды. Кітап көрмесі. Енді айта қойыңызшы, жалпы көрме, кітап көрмесі қай жерде орналасқан, кестесі? Көрме біздің Батыс Екі ауданындағы Анағата Ағзым рухани кешенінде орналасқан. Соның 3-ші қабатына көтерілсеңіз, біздің көрмемізді аптаның дүйсенбісіне басқа күндердің барлығында таңертеңгі сағат 10-нан кешкі 5-ке дейін баруға болады. Барша қала тұрғындарын, қонақтарын осы көрмені тамашалауға шақырамыз. Сондықтан дүйсенбіден басқа күннің барлығында, әсіресе демалыс күндері балаларға өте ыңғайлы баруына. Енді айта қойыңызшы, жаңа жәдігерлер қойылған дедік. Қандай қызықты дүниелер бар? Мысалы, тұрғындарды тарту үшін, әсіресе оқушыларға таныстыру үшін өлкемізді. Не нәрсені көре алады? Көрменің ішінде Ақтөбе қаласының ескі фотосуреттері балаларды қызықтырады деп ойлаймын. Өйткені бізде сонау 19-шы ғасырда осы Ақтөбе қаласының негізі қаланды десек, содан бастап күні бүгінге шейінгі дамыған Ақтөбенің керемет көркем фотосуреттері бар. Және сол жаңа кітап, негізінен бізде әлі кітап жастар оқымайды десек те, кітапты сүйетін оқырмандар бізде жеткілікті. Өйткені қай кітапханаға барсаңызды, үнемі оқырмандарға толып отырады. Сондықтан осы оқырмандарға тіпті ыңғайлы болды ғой деймін. Өйткені бұрыннан мүмкін кітапханада көре алмай жүрген дүниелері бар шығар. Соның барлығын осы көрмеден тамашалай алады. Енді айта қойыңызшы, осы бір айға созылады дедіңіз көрме, одан кейін? Одан кейін тоқтап қалмайды, жалғасын табады. Одан кейінгі бағыты керуен сауда орталығында жалғасады. Сосын ары қарай мына ауа райының ыңғайлығына қарай бізде жыл бойына осы Ақтөбенің 150 жылдығына арналып, бір жыл бойына осы көрме жылжымалы түрде жүріп отырады. Сондықтан біз сіздерді хабардар етіп отырамыз. Көрме ертең 10 ақпанда Анағата Ағзым кешенінен шығарамыз ба? Одан кейінгі керуен сетиға апарамыз. Сол кезде тағы да хабардар етеміз. Көрме қай жерге барады, сол барған сайын сіздерге бағытын жариялап отырамыз. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, өлкенің бұл көрмеде тарихи жаңағы өлке тану танымдық жағынан болады деп. Біздің өлкеміздің жаңа тұлғалары, олар туралы таныса ала ма, жалпы ол жерде болады ма? Иә, олар туралы және олардың еңбектерімен. Сосын мен ойлаймын, қаламыздың кішкентай тұрғындарын ең бірінші қызықтыратыны, бірден көзге түсетін сол жердегі ескі фотосуреттер. Қаланың ескі фотосуреттері келген мана менің өзім бір куә болған жағдай, сол келушілердің ішінде мынау бұрын бізде қандай мекеме еді, мынау қазір қай жерде орналасқан деп, енді уже қызығушылықтары пайда болып жатыр. Сондықтан барлық тұрғындар мен қонақтар барып тамашаласа деп. Енді алдағы жоспарларыңызбен жалпы бөліссеңіз, 150 жылдық бұл үлкен шара,
Сондықтан жаңа бір сөзіңізде айтып отыңыз, облыс әкімі де өз сөзінде бірде айтқан, әр тұрғын өзінің осы 150 жылдығы үлесін қосу керек деп. Салы, осы жоспармен кішкене бөлісіп кетсеңіз, қандай шаралар өтуі мүмкін? Шаралар үлкен масштабта өтеді. Енді оны мекеме, біздің жаңа мемлекеттік мекемеміздің басшысы өзі сіздерді таныстырады деп ойлаймын. Өйткені біз, мен бүгінгі мақсатым сіздерді осы біздің мәдениет қалалық мәдениет тарапынан ұйымдастырылатқан жылжымалы көрме мақсатымен, бағытымен таныстыру болатын. Сондықтан бізде енді үлкен ауқымды мәдени шаралар бастамасын бастады. Сондықтан күнделікті ақпарат құралдары арқылы хабардар етіліп отырасыздар. Соның тағы бір ақпарат ретінде сізге айтып өтсем деймін, біздер Инстаграм және Фейсбуктан тікелей біз өзіміз осы қалалық мәдениет бөлімі осы парақшаны жүргізіп отырмыз. Инстаграмда Ақтөбе 150 жыл деп латын қарпымен жазылған парақшаға жазылсаңыздар, және Фейсбукта Ақтөбе құтты мекен парақшасынан Ақтөбе қаласының сонау 1869 жылы құрылған кезінен бастап күні бүгінге шейінгі тарихын баяндап отырмыз. Сондықтан осы шағын 2019 жылы басталғаннан бастап осы 10 шақты күн көлемінде біз біраз материал салдық. Сондықтан бұрын білмей жүрген тарихтың қыры болса, осы тікелей біздің қаламызға қатысты, осы парақшаларға жазылуларыңызға болады. Енді айта қойыңызшы, мысалы, тұрғындар қазір жәдігерлерді, иә? Мұражайларға, немесе кітапханаларға өзінің арнайы кітаптары бар, мысалы, немесе аталарынан, бабаларынан қалған дүниелерді жәдігерлерді тапсырып жатады. Тұрғындар көп жағдайда қазір ақтөбеліктер белсенді деп айтып жатады. Осы тұрғыда, осы көрме ашылғалы, қандай да бір ұсыныстар немесе бар ма тұрғындарға айтатын? Тұрғындарға айтатын ұсыныстарымыз, енді тікелей Ақтөбе тарихына қатысты үйлеріңізде қордаланып қалған ескі фотосуреттері болса, мүмкін жарияланбай жатқан фотосуреттері бар шығар, әкеліп тапсыруларыңызға болады. Осы қалалық кітапханалардың қайғайсына барсаңыз да сіздерді қабылдайды. Сондықтан мүмкін біз жарияламай жатқан әлі де ескі фотосуреттер бар шығар, біреулердің үйінде сақтаулы тұрған шығар. Ол да тарихтың куәсі ғой. Сондықтан тапсыруларыңызға болады. Біз енді Ақтөбе қаласында музейлерді білесіздер, олар тікелей облыстық мәдениет басқармасына қарайды. Сондықтан ол музейге шында да тапсырып атқандар ол өз алдына. Ал біздің бүгінгі көрмеміз бұл жылжымалы кітап көрмесі. Сондықтан жаңа бір сөзіңізде айтып өттіңіз, 60-қа жуық жан танымдық кітаптар бар жергілікті ақын жазушылардың деп. Жергілікті ақын жазушылардан өзге, мысалы, біздің өңірімізден шыққан ақын жазушылардың кітаптары да енді бар шығар. Олар да қойылған. Сосын тікелей Қазақстанның гүлденуіне, жалпы еліміздің гүлденуіне қатысты кітаптарды да қосымша ретінде қойдық. Өйткені мүмкін оқырмандардың ішінде әлі ол кітапты қолына ұстап көрмегендері бар шығар. Сондықтан халықтың назарына барынша ұсынуға тырыстық. Жарайды, Базаргүл Байдолла қызы, кешірерсіз, біздің эфирлік уақытымыз шектеулі, білесіз. Бүгінгі танымдық жаңағы тұшымды ақпаратымыз үшін көрме жайында айтып берген алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, біздің эфирлік уақытымыз осымен аяқталды. Бүгін бағдарламамызда қонақта болған қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекші маманы Базаргүл Сисенова. Бұл кісі енді бізге бүгінгі ашылған тарихы терең өндірісті өнерлі Ақтөбе атты жылжымалы тақырыптық кітап көрмесі туралы айтып берді. Анаға тағзым, рухани адамгершілік кешеніне барып осы көрмені тамашалай аласыздар. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.